Тарих ағай. Сәлем, сәлем. Бүгінгі тақырып мезолит дәуірі. Ендеше бастаймыз. Мезолиттің хронологиялық шеңбері біздің заманымыздан бұрынғы 12 мен 5-ші мыңжылдықтар аралығын қамтиды. Жалпы Қазақстан жерінде мезолит ескерткіштері аз табылған. Бірақ мезолит заманының тұрақтарының аз кездесуі сол дәуірде Қазақстан жерін мекендеген адамдардың аздығын білдірмейді. Бұл кезеңдер адамдардың өмір салты өзгерді. Аңшылық осы кездегі адамдардың негізгі кәсібінің біріне айналды. Палеолиттен мезолитке өту кезеңінде жер бетінде үлкен табиғи өзгерістер орын алды. Осыдан 13 мың жыл бұрын жер бетінде күрт жылыну басталды. Мезолит дәуірінде ауа райы өзгеріп, мұздықтар еріп, күн жылынды. Баяу қозғалатын мамонт, мүйістімсық сияқты табын-табын болып жүретін ірі аңдар жойылып, жылдам жүгіретін ұсақ аңдар пайда болды. Адам саны да көбейді, жер бетін басып қалған мұз еріп, қазіргіге ұқсас өсімдіктер мен жануарлар түрі қалыптаса бастады. Палеолитте адамдар бір орында ұзақ тұрса, мезолитте олар мекен еткен жерлерін үнемі ауыстырып отырды. Мезолит заманының адамдары бір жерде ұзақ тұрақтап мекендемеді. Бұрын табынмен жүріп, аңдарды жығып, қаумалап ұстау әлде қайда жеңіледі. Енді жеке жүретін бұғы, қабан сияқты аңдарды қуып аулау қажет болды. Олар аң аулауға қолайлы жерлерді іздестіріп, аңдардың соңына еріп, жиі қоныс аударып отырды. Аң аулаудан кейін мал өсіру қалыптаса бастады. Ежелгі аңшылар жас төлдерді өлтірмей, оларға сырғауылдардан мықты қоршау орнатып, қорада өсіре бастаған. Осылайша қой, ешкі, сиыр, шошқа қолға үйретілді. Алғаш қолға үйретілген жануар – ит. Я, достар, қазірде адамдарға ең жақын үй жануары ол ит емес пе? Келсеңіздер, комментария жазып кетіңіздер. Сөйтіп, мезолит дәуірінде мал шаруашылығы пайда бола бастады. Терімшілікпен шұғылданып жүрген әйелдер жұмсақ топыраққа түскен дән дақылдарының уақыт өте келе өсіп өнетін байқады. Осыдан кейін олар қопсылтылған жерге дән дақылдарын сеуіп кететін болды. Осылайша егіншіліктің алғашқы белгілері біліне бастады. Мезолит заманында рулық қауым күшейді. Ерлер мен әйелдердің арасында еңбек бөлінісі қалыптасты. Ер адамдар аң аулаумен, ал әйелдер терімшілікпен айналысты. Балалар тобынан ересектер тобына ауысу процесі былай жүрді. Әке, біз бүгін қайда барамыз? Балам, бүгін біз аңға баратын боламыз. Сен бүгін аңға шығуға бүгін дайынсың. Ендеше кеттік. Я, достар, дәл осылай ересектер қауымына өту процесі осылай өтетін. Яғни аңмен байланыстырды. Егер аңға шығу дайын болса, балалар, яғни олар ересектер тобына қосылды деген сөз. Мезолит заманының үлкен жаңалығы микролиттер болды. Яғни ұзындығы 1-2 сантиметр ұсақ жаңқа тастардан жасалатын құралдар пайда болды. Микролит деген сөздің мағынасы ұсақ тас дегенді білдіреді. Адамдар сүйектен, мүйізден құралдар жасауды үйренді. Сүйек пен мүйізден садақ жебелері, балық аулайтын түрлі шанышқылар, қармақ ұштары, біз төбен енелер жасалды. Мезолит заманының тағы бір басты жаңалығы садақ пен жебенің жасалуы болды. Садақ аңды алыстан атуға мүмкіндік берді. Бұрын пайдаланған найзаларға қарағанда садақ аңшылықтың рөлін арттырды. Мезолиттік аңшылар Ертіс, Есіл, Тобыл, Торғай, Жайық өзендерінің жағаларынан мекендеді. Олар баспананы жеңіл қос сияқты ағаштан айқастырып құрып, оның үстіне аң терісімен жапты. Осындай қабырғалары терең көмілген, көлемі 40-60 шаршы метр болатын баспана Есіл өзенінің аңғарынан табылған екен. Қазақстан аумағындағы мезолит дәуіріндегі алғашқы тұрақты 1948 жылы археолог Александр Формозов ашты. Кейінірек 1970-1980 жылдары ғалымдар Виктор Зайберт, Виктор Лагаин, Гиндерлер археологиялық зерттеулер жүргізді. Бүгінгі күнге дейін мезолит дәуірінің 20 ескерткіші табылған. Бұл дәуірдің тағы бір жаңалығы адамдар осы кезден бастап балықты тамақ ретінде жиі дайындай бастады. Көріп тұрғандарыңыздай, осы дәуірде адамзат баласы еңбектің арқасында көп деген жетістіктерге жетті. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей дейді. Сау болыңыздар. Тарих ағай.